бірінші тамыз сағат түскі 12-лер шамасында тіркелмеген автожүріс партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлын полиция алып кетті. Артынан біз бүкіл Алматының райондарына хабарласа отырып іздеп, біз мына Алатау роудсына келдік. Сол жақта, сол жерге алып келген. Оның себебі олардың айтуы бойынша Думан Мұхаммедкәрімнің сотына баруға кедергі жасау және қандай да бір әрекет, соның ішінде бейбіт митингке халықты шақырады деген күдікпен ұстаған болып отыр. Біз осы олар ағамның үйде қалған телефонына 14-тен хабарлама келген. Іс сотқа, әкімшілік материал сотқа жіберілді деген. Ал қазіргі таңда біз күтіп отырмыз, ешқандай сағат кешкі қанша 7 болды, ешқандай басқа ақпарат беріп отырған жоқ осы уақытқа дейін. Біз Алатау аудандық роудсының алдында күтіп отырмыз.